Өзімізден бөлек ұлыстың ұлы күні Ұлыбританияда тойланды. Тұманды Альбионда тұратын қандастарымыз және жергілікті халық бірігіп, Наурызды кең көлемде атап өтті. Мерекелік шараға Лондондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы да қатысты. Қазанның жанында қызу тірлік. Ұйымдастырушылар тағамның дәм тұзын келтіріп жүгіріп жүр. Палаудың күрішін баптауға білек сыбана кіріскен аспаздардың бірі Серік, шын есімі Стивен. Кезінде Қазақстанда жұмыс істеген азамат қазір зейнеткер. Атырауда теңіз мұнай газ кен орнында жұмыс істегенде Наурызды ұжымымызбен үнемі тойлатушы едік. Биыл осында атап өтіп жатырмыз. Маған қазақтың мәдениеті, ұлттық тағамдары өте ұнайды. Музыкасы мен билерінде жақсы көремін. Шара басталмас бұрын әнұран орындалды. Елден жырақта жүрген қандастарымыз жүрек тұсына оң қолдарын қойып, ән шырқап елге деген құрметтерін көрсетті. Мерекеге байланысты Қазақстаннан арнай алып келген қазғарта, құрт пен жент дастарханды жайнатып жіберді. Жиған тергенің тойға шашылсын деген сөзді жадына түйген қазақтар шашу-шашуды да ұмытпады. Мен осы Англияда 17 жыл болды тұрып жатқаныма, осы бүгінгі Наурызды біз деген мен ұйымдастырушы, осы ұйымдастырып жүргеніме уже 8 жыл болды. Бүгін деген осы міне 120 адамдай үлкен адамдар келді. Англия еліне 7 жыл бұрын көшіп келген, жолдасыммен және кішкентай баламызбен. Наурыз тойын мерекелеу мақсатымыз қазақтың халқын бірге қосып, жиналып, балдарымыз бірге араласып деген осындай мақсатпен жиналып Мерекеде ата-аналар балаларымен бірге сахнаға шығып таланттарын көрсетті. Бірі домбыра тартып ән айтса, енді бірі қобызда ойнап жиналғандарды тәнті етті. Көпшілігі ұлттық аспаптарды Қазақстандағы мұғалімдерден онлайн үйренген. Көктемнің осындай керемет күнінде қазақтардың бас қосып осылай жиналып атқаны бәрімізді қуантады. Керемет шара деп ойлаймын. Өзіміздің ортамыз жылдан жылға көбейіп, адам саны көбейіп, шетелдіктер де қосылып жатыр. Бәрінен де кішкентайлар риза. Ұяда не көрсе ұшқанда соны іледі демекші, мерекелік шарадан балалардың ұлтжанды болып өсіп келе жатқаны байқалып тұрды. Ата-аналар арқан тартып жарысып, ұлттық ойынды кішкентайлар жалғастырды. Оларға британиялық балалар да қосылды. Ешкім ауырмасын, денсаулық зор болсын, және бейбітшілік болсын. Әрбір отбасына бірлік пен қуаныш, күт береке, бақыт пен молшылық ал келсін. Ұлыбританияда бейресми деректерге сәйкес 10 мыңға жуық қазақ тұрады. Студенттермен қатар отбасылық жағдайымен немесе жұмыс бабымен өмір сүріп жатқан отандастарымыз көп. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы 24 кезет арнасы үшін.